Заманбек Нұрқаділов. Заманбек Қалабайұлы 1944 жылы Алматы облысы Райымбек ауданы Кетпен ауылында туып өскен. Мамандығы инженер-құрылысшы. 1985-1992 жылдары Алматы қалалық атқару комитетінің председателі. 92-94 жылдары Алматы қаласының алғашқы әкімі. 95-97 жылдары Қазақстан Республикасының парламентінің мәжіліс депутаты. 2001-2004 жылдары Қазақстан Республикасының төтенше жағдай жөніндегі агенттік төрағасы қызметтерін атқарады. 1997-2001 жылдары Алматы облысының әкімі болады. Алматы қалалық атқару комитетін басқарған жылдары қазақтар пәтерге жарып қалды. Бұрындары қазақтарға көбінесе астыңғы не үстіңгі қабатынан тиетін. Асты қыста салқын болады, ал үстіне жасы келгендер өкпесі өшіп әрең шығатын. Алматының ортасынан пәтер алу түсіңе де кірмейтін. Заманбек Астанаға келгелі қазақтардың құдайы берді. Роза Тәжібайқызы, Шөмішбай Сариев, Мәдина Ералиева осы мақала авторы Қажы Қорғанұлы Алматының қақ ортасы Самал 2-нің екінші қабатынан 4 бөлмелі пәтер алды. Бұл кәсіподақ тарапынан берілген 1990 жылғы соңғы пәтер болатын. Жақсыдан шарапат, Зәкеңнің жақсылығын екінші рет көрдім. 2001 жылы Қазақстан өрт сөндірушілер жайында деректі кітап жазуды бастадым. Бұл тақырып маған таныс. 20 жыл бойы Қазақ телевизиясының эфирінде нөмір бір деп айына бір рет хабар ұйымдастырып келген журналистке қиын болып па? Министр Шалбай Құлмахановтан, генерал Серік Аппарбековтен қолдау көріп, 19 облысты пойызбен жүйткіте аралып, басшыларына кітаптың тарауларын түсіндіріп, суреттерін айқындап алып, редакциялау жұмысына кірісіп кеттім. Сөйтіп бас аяғы 9-10 айдың ішінде Алматы баспасынан «От шарпыған шежіре» деген кітап жарыққа шықты. Жазғаным бар болсын, жартып қалама қала алмадым. Кітаптың бағасын арзандау қойыппын. Енді не істеу керек? Қайтадан толықтырып шығару керек. Осы екі ортада министр ауысып, төтенше жағдай агенттігіне Заманбек Қалабаевич келді. Қабылдауында болып шынымды айттым. Обал не керек? Өтініш хатымның бұрышына генералу Апарбекову для исполнения деп қолын қойып берді. Міне, мәселені қалай шешетін еді бұрынғы басшылар. Ал бүгінше ол жағын айтпай-ақ қойдым. Үшінші рет Зәкеңмен 1990 жылы Кремльде КПСС 28-ші съезінде жолықтым. Сұхбат алдым, қамқорлығына рахмет айттым. Батырлық, байлық кімде жоқ, ғашықтың жолы бір басқа дейді ғой дана абай. Бұл жайды басынан өткерген азамат аз болмаса сірә. Жастықта салдықпен сайтан қуған болар талайлар. Қай жыл екен есінде қалмапты, 93-ші жыл ма екен? Құдайы әйтеуір жүйкем тозып, қан қысымым көтерілі берген соң қалқаман жақтағы ЦК-ның Алатау санаторийінде жатқам. Сол күні Мұхтар Құлмұхамет кездесе қалды. Қажеке, қашан келдіңіз? Келгенім осы. Өзің қашан келдің? 3-4 күн болды осында бір топ қыз келіншектер жүр. Санаторийде өңкөй ақсақ-тоқсақ шалдар кешкісін өздері кафеге келіп отырады, аянышты тіпті. Кешкілік шайға шақырып жіберелік. Мен сырқаттанып жүрем. Қалай болар екен? Оқай емес, қыздарды көрсеңіз ауруыңыздың қайда кеткенін білмей қаласыз. Жарайды, сөз тапқанға қолқа жоқ. Сол күні полдниктің шайына бармай бірінші қабаттағы қара көлеңкелі кафеде бас қосатын болдық. Құлмұхамет ішімдіктің түр-түрін шоколадтың неше сортын столдың үстіне қойып қойған. Кешікпей қыз келіншектер де келе қалды. Имандай шыным байтал түгіл бас қайғы дегендей сол отырыстан есінде қалғаны, ашылмай қалған ішімдіктер мен шоколадтарды бөлмеге алып кетпейміз бе? Жоқ, қайтесіз, қалай берсін деген сөздер есінде қалды. Әй, қу дүние-ай десеңші. Топ қыздың біреуінің аты есте жоқ, шамасы депрессияға ұшырап жүрдім ау деймін. Арада 3-4 күн өтті. Ваннаға түсу, массаж, бауыр, жүректің дәрілері бар. Әйтеуір түске дейін дамыл жоқ, түс ауа тамақтан соң жатыс, сыртқа шығуға зауқым жоқ. Құлмұхамет жас, андасында кездесіп қаламыз. Ол болған хикаяларын шертеді. Болмайды, қажеке. Көңілді көтермесе кір басады деген. Сізге қарсы апартаментте Зәкеңнің бәйбішесі жатыр. Өткенде көрдіңіз ғой. Өзі кісі жатырқамайтын адам, кешкісін барып көңіл көтеріңіз демесі бар ма?
Кешкісін өзімді өзім қамшылап, давлененің бірер дәрісін ішіп, қарсы бөлменің есігін қағып кіріп бардым. Кіреберістегі кең бөлмеде Құтайдың қызыл жібек халатын киіп, телевизорды қосып қойып, кино көріп отыр екен, маған қарап, келіңіз төрлетіңіз деді көзі жасаурап. Демалысыңыз қалай өтіп жатыр деп сұрадым. Әңгімені неден бастарымды білмей. Бәйбіше бір күрсініп алды да, темекісін будақтатып, фужердің біреуі маған ұсынып, құйыңызшы деді. Мен шампанды ашып екеумізге де толтыра құйдым. Ол бокалды көтеріп маған сәл басын изеп, құшырлана жұтты. Мен де тәуекелге басып тарттым. Ол болса сол тұнжыраған қалпында. Өмірдің өзі түгелдей сатқындықтан тұрама дейім. Мына кинода да күйеу зар жылатып кетті деді. Оның бәрі уақытша жылау ғой, ақыр соңында сатқын жігіт келіп аяғына жығылады. Сіз киноны аяғына дейін көргеніңіз жөн. Ә, солай мөзі деп бокалын ұсынат бәйбіше жүзі сәл ашылып. Темекісін қайта тұтатып алып, сорғылап үнсіз отырды. Бізді ашшалаңаш қалдырған жоқ, өзімнің де қыздарымның да дүниесі түгел тек елге күлкі қылғаны өтіп кетіп отыр емес пе деп егіледі. Сәл сабыр ету керек. Жігітшіліктің де қызығы басылатын кезі болады. Бір күні есікті қағып келіп тұрады әлі. Сол кез тезірек болу үшін деп бокалымды көтеріп бәйбішеге қол созам. Бәйбіше жүзі алаулап, аузыңа май деп рахаттана жұтады. Келгенің қандай жақсы болды, осы бір жағдай ішімді жегідей жейді. Бөрі арығын білдірмес дегендей осындағы қыз қырқындарды жинап жүргенім, заманбегі кеткен соң сопайып жалғыз қалыпты ғой деп жүрмесін дұшпандарым дегеннен жасаған әрекетім ғой. Түрің бозарып отыр, ауырып отырған жоқсың өзі. Қан қысымым көтеріліп кетті ау деймін. Рұқсат болса үйге қайтайын. Бәйбіше екеумізге толтыра құйды да, ал мынау жолаяғың болсын деді де түгелдей алып қойды. Мен де жақсы ас қалғанша жаман қарын жарылсын деп қалдырмай алып бәйбішемен қош айтысып аман есен бөлмеме келдім. Заманбек Қалабайұлының кейінгі тағдыры оқырман қауымға айтпасам да белгілі болар. Саяси қоғам қайраткері 2005 жылы 61 жасында бақилық болды. Топырағы торқа болғай. Аманулла Рамазанов Алматы ауыл шаруашылығы институтын бітіріп, 17 жылдай туған өлкесі Павлодар облысында мамандығы бойынша қызмет атқарып, бірер жыл Баянауыл аупарткомында бірінші хатшы, Қазақ-СССР ауыл шаруашылығы министрінің бірінші орынбасары, Шымкент обкомының екінші, ал 1972-1978 жылдары бірінші хатшысы болды. 1978-1984 жылдары Семей обкомының бірінші хатшылығына тағайындалды. 10 жыл бойы СССР Жоғарғы Советінің депутаты болып сайланды. Ленин, Октябрь революциясы, Еңбек Қызыл Ту ордендерімен марапатталды. 1977 жыл 17 наурыз. Қазақ телевизиясы Октябрьмен Нұрланған хабарын ауыл шаруашылығы мен өнеркәсіпте мол табысқа жеткен оңтүстік Қазақстан облысына арналды. Көрермендер СССР Жоғарғы Советінің депутаты Ұлжалғас Шайханованың Алғабас колхозының басқармасы социалистік еңбек ері нар тұлғалы Оразғали Әлдібаевтың, фосфор бірлестігінің директоры Төлебай Әлжановтың әңгімелерін тыңдады. Хабарда облыстық партия комитетінің бірінші хатшысы Аманулла Рамазанов облыс еңбекшілерінің ерен табысын баяндап, алдағы алар асуларын айтып өтті. Хабардың бір сүйсінерлік тұсы барша ауылда бие байлап, қымыз ішуді дәстүрге айналдыра бастаған ленгерліктердің игі бастамасы көрермендер көңілінен шықты. Расында облысқа келген бойда екінші хатшы жүрген жерінде бие байлауды қымыз ішуді басшыларға міндеттегенді. Енді міне 2 жылдан соң бірінші хатшы Рамазанов бұл жұмыстың жаппай қанат жаюын үнемі назарда ұстаған еді. Оның нәтижесін Победа колхозының аға шопаны Иса Хаджиевтің үйінде киік отымен ысталған бал қымызын ішіп, Әзірбайжан жеңгеге рахметімізді жаудырған едік. Мұндай игілікті шаруаны Аманолла аға Семей облысында барғанда да жалғастырды. Бұл енді ағамыздың хоббиіне айналған шаруа десек болар. Аманолла Ғабдулхайұлының жазған естелік кітабында Елена Баяршинованың интернетке жолдаған мақаласынан оңтүстік Қазақстан облысының өркендеуіне елеулі үлес қосқанын оқып риза болдым. Әсіресе қызыл құм алқабын игерудегі іскерлігі, одақтың деңгейіндегі басшылармен главрез совхоз строй басқармасына қолдау көрсетуі,
Эрик Христофоровичке еңбегері атағын әперуге қанша күш жұмсағаны қажырлы да қайратты башының кадрды бағылып, құрметтей білгендігін дәлелдейді. Мақтарал шардары өңіріне Сырдария суын молдырақ жеткізіп, еріне кезерген елдің ризашылығына бөлінген Гукасовтың омырауында алтын жұлдыз жарқырады. 1978 жылдың 1990 айында Семей облысына сапар шекті. Ондағы мақсат жылқы шаруашылығының өзекті мәселелерін көтеру. Обкомның ауыл шаруашылығы бөлімі Абай ауданының Әуезов совхозына баруға кеңес берді. Қызметтің соңына таман бірінші хатшының көмекшісі арқылы Аманолла ағаға кіріп, келген шаруамды баяндадым. Уақытыңыз болса, жылқышылардың тұрмыс жағдайын көріп қайтсаңыз жақсы болар еді деп қолқа салдым. Оғысы қарсы болған жоқ. Екі күннен соң баратын болып келісті. Ертеңіне Әуезов совхозына бардық. Жағдайды айттық. Обкомның бірінші хатшысы келеді дегенді естігені мұң екен, директор бас киімін басынан шешіп алды, жерге бір ұрды. Не болды деді? Райкомның келген бөлім меңгерушісі. Не болушы еді? Аманолла Ғабдулхаевич келетін болса, сырттағы лозунгаларды қайта жазу керек. Конторды орталықтағы мәдениет үйін, мектептің сыртын ақтау керек емес пе? Алдымен жылқышыларды көрелік, сөйлесілік дедім. Бардық. Қарғалың 20-25 градустай аяз бар, 2-3 жылқышымен сөйлестік, асауды құрық салып ұстатып көрдік. Жігіттер әбден шынығып, асылғаны көрініп тұр. Тек киімдері жылқышыға жараспайдақ. Түлкі тымақ, саптама етіктер қайда деймін совхоз директорына. Оны сүйемкі болатын күнге қарастырамыз дейді директор жолдас мазасы күйешіп. Сүйемкі ертеңгі сағат 11-лерде басталады, сондықтан бүгін кешке көрсек жақсы болар деді. Күн бата бір үйге бардық. Баяғы қазақтың қоржын үйі төрде таудай болып ақсақал отыр. Сәлем бердік. Нағашы ертеде кеңес өкімет енді орнап жатқан кезде байлардың малын тонағанды місе тұтпай, олардың қасқыр ішігін бұлғын тонын тартып алғаныңды көз көрген шалдар үстігінен іс қозғап жатыр. Мына балалар заң қызметкерлері өзіңді киноға түсіріп, баяғының ұрылары осындай болған деп ел жұртқа көрсетуге келіп отыр. Оған қалай қарайсың деді директор маған қарап көзін қысып қойып. Сөзінің бірі өтірігі жоқ, Жиенжан. Заманның ыңғайымен жүріп, ұры да болдық, батыр да болдық, енді міне кәрі бураға артайып, жар басына шөккен күнді де бастан кешіп отырмыз. Қадағаның сенікі, ал төрлетіңдер деп іздет білдірді қария. Рахмет нағашы, бізге түлкі тымағың мен саптама етігіңді бере тұр. Ертең кешке әкеліп беремін деді. Қанар қапқа салып алып, қарияға рахметімізді айтып, көңіліміз орнына түскендей болды. Түнге қарай қар қылаулап тұрды. Ертеңіне күн шайдай ашылды. Сағат 11-ге таман Аманолла Ғабдулхаевич та келді. Бірден жылқы ауылға жол тарттық. Қарғалың жылқышылардың қарақосына омбы қармен бара жатырмыз. Аманолла Ғабдулхаевич батыр тұлғалы, ұзын бойлы кісі. Ол кісі бір аттағаны біз екі аттаймыз. Ал жігіттер қарақостан аттап өтпей кіріп шығалық деп әбекең бастап кірді, соңынан ілестік. Есікті ашқан бойда қара қазанда бүлкілдеп қайнап жатқан тайдың етінің иісі тәбетіңді аша түскендей. Ағаш астауға салып туралған қазы қартадан ауыз түйдік те жылқышыларға беттедік. Оператор өз жұмысына кірісіп кетті. Аманолла аға жылқышылармен, совхоз директорымен, райкомның хатшысымен біраз әңгімелесті. Кешегі басындағы қара бөрік аяғына қара пима киген аға жылқышы түлкі тымақ, шолақ тон, саптама етік киген соң ажарланып, арқаланып кеткен, әсіресе асауға құрық салып, қос құлағынан тыпыр еткізбей ұстаған көрсеңіз ғой. Малдары қоңды, адамды маңайлатпайды. Мамандар совхоз аудан көлемінде жылқы шаруашылығын өркендетудің өзекті мәселелері төңірегінде ой бөлісті. Сүйемкі аяқталып, әріректе тұрған көлікке беттей бергеніміз сол еді. Әбекеңе қарай беттеп келе жатқан жұпырнылау кісі сәлем берді. Өңі жүдеу, қолында таяғы бар. Кім болып істейсің? Малшымын, қойшымын. Соғым сойдың ба? Сойдым. Қанша шықты? Шынтақ қаз. Әбекен қолын бір сілтеп жүріп кетті. Райком сұп-сұр болып, мына пәлені той қитып қайдан әкелдің деп директорға ала көзімен қарайды. Соны өзімде түсінбей тұрым деп міңгірлет директор. Сонымен Әбекен бастап директордың үйіне келдік. Түскі астың уақыты алдымен шай келді. Қуырда, қазы, қарта, қалбасаға дейін дастарқанға сыймай жатыр. Соны байқап қалғандай Аманолла аға, келін қарағым, қазы қарта тұрғанда қалбаса артын қысады. Рахмет көрдік деп жымиды.
Бала кезімізде елде соғым сойылып, бірін-бірі соғым басына шақырғанда айтатын әңгімелер кімнің не сойғаны, қасы қанша шыққаны төңірегінде болатын. Қасы сере үшелі шықты десе, олардың ата-бабалары малды баптай білетін, дастарханы мол берекелі болатын деп риза болса, ал енді түгеншенің сойған соғымы онша болмапты, шынтақ шығыпты десе, олар баяғдан сондай асқа жармағандар емес пе деп біраз жерге апарып тастайтын. Әбекең соғым тақырыбын айтқан сайын райком мен директордың дегбірі қашып, мазасы май ішкендей болып отыр. Үлкен астаумен соғымның еті келді. Білектей қазы шамасы 3-4 елі барау, жал жая ұзын омыртқа жамбастың буы бұрқырайды, ет турадың өзі өнер. Әсіресе қара кесек етті өткір пышақпен әрлеу етіп қиялап тұрағанда, бірінен соң бірі комбайнның құйылған бидай іспетті топырлап табаққа құлап жатады. Ал енді мал пышақтың көбейет деген мәтелді естігендерің бар ма? Естімеппіз, дейді райком хатшысы. Естімесеңдер мағынасы не сонда? Өзіңізден естісек жақсы болар еді, Аманолла Ғабдулхаевич, дейді райком хатшысы. Мал пышақтың көбейет деген сөз маңдай теріңді төгіп өсірген малды семіртіп жеп марқайған адамның ғана қорасы малға толады, еңбекке ынтасы артады дегенді білдіреді. Ал журналист жолдастар, өздеріңіз емін еркін отырыңдар, обкомның завод делы сендермен бірге болады деп жүруге бет алды. Жолыңыз болсын айтып шығарып салдық. Аманолла аға Семей облысының 5 жыл басқарып, одан кейін Минзактың бірінші орынбасар қызметін 3 жылдай атқарып, бүкіл одақтық дәрежедегі зейнетке шықты. Көрнекті мемлекет және қоғам қайраткеріне Алматыдағы Төлебаев көшесі 139-шы үйге ескерткіш тақта орнатылды. 2003 жылы 75 жасында ардақты ағаның дәм тұзы таусылды. Иманды болғай. Әнуарбек Шманов 1926 жылы Атырау облысының Ганюшкино селосында дүниеге келген. 1949 жылы Москва мемлекеттік халықаралық қатынастар университетінің тарих факультетін тауысқан. 1949-1953 жылдары Қазақстан комсомолы ОКД лекторлар тобының жетекшісі, 1954-1966 жылдары Қазақстан КП орталық комитетінде, 66-75 жылдары Солтүстік Қазақстан облпарткомында екінші хатшы, 75-79 жылдары Казгос телерадио комитеті председателінің орынбасары қызметін атқарды. Ерен еңбегі ескеріліп, екі мәрте еңбек қызыл ту, Октябрь революциясы ордендерімен наградталды. Қазақ телевизиясын басқарған 4 жыл ішінде білімділігімен, өмірдің талайын көрген, мол тәжірибесімен небір білгішпін деп жүрген орыс журналистерінің хабарларына баға беріп сөйлегенде, сонау Пушкиннен, Тургенев пен Толстойдан мысал келтіре отырып мойындататын. Білімді күшті мыңды жығады демекші, орысша хабарлар редакциясындағы орысы, қазағы, евреі бар бірде біреуі әнекеңнің уәжіне қарсы келген емес. Әнекең немше сөйлегенде судай ағатын көрінеді. Солтүстік Қазақстан обкомында хатшы болып, ел аралағында неміс совхозында немесе сауыншы неміс келіншектермен сөйлесіп, жұртты риза қылады екен. Әнекең әзілге де кетер емес екенін аңғардым. Бір күн әнекеңмен телевидениеден шыға берісте жолықтым. «Слушай, сен неге бастықтан жақсы киінесің, а?» деді салған жерден. Мен не дерін білмей жымиып кете бердім. Кешкісін қызметтен шығады-ау деген кезін аңдып отырып, шыға берісте жолықтым да. Әнуарбек Нажмиддинович, өткен аптада Солтүстік Қазақстанның бір-екі аудандарына барып сьемка жасадым. Үстімдегі әдемі киімдерді солар кигізген еді дедім, не айтар екен деп. Әнекең көзілдірігінің астынан сүзе қарап қойып, «Ие, кигізеді біздің Петропавл» деп көлігіне мініп кете барды. Көктемнің кезі телефильмнен мол қалама қалды. Сәңгере екеуміз жұмыс аяғында есік алдынан әнекеңнің машинасының маңында тұрмыз. Әнекең келіп көлігінің алдына тұрды. Сәңгере екеуміз артқы есігінен сүңіп кеттік. «Селі Патхалимы» дейді әнекең бізге бұрылып қарап. «Селі, селі» дейді Сәңгере. Алматының Тимирязев көшесімен зулатып отырып, орман тоғайлы бұрылысқа жүріңкіреп барып тоқтады. Алған тіске басарларды тездетіп турап, көңіл ашар стақандарға құйылды. Әнекең рахаттан шөлін басып. Шамалдан соң, «Сәңгерей, осындай мероприятияға байланысты қазақтардың не айтатынын білесің бе?» деді. «Есімде жоқ, Әнуар Нажмиддинович. Өтірік айтқан жерде көп тұрма деген, кеттік» дейді рахаттана күліп. Бір жылы қыста әнекеңдерді соғым басына шақырдым. Кейін бір жолыққанда
Клара жақсы, сен нашарсың деп бетіме айтты. Бетке айтқан сөздің беделі түспейді дегендей, ағаның сөзіне кек сақтамады. Нұрпейіс Байғанин 1961 жылы Ақтөбедегі мәдени ағарту училищесіне келіп оқуға кірістім. Жататын жер жоқ, содан қалай кездескенім есімде жоқ. Қостанайлық Нәби Смағұлов пен Зайтуна Ақтөбе облыстық филармониясының артистерімен танысып, солардың үйінде жаттым. Сөйтсем, бұл баспана халық ақыны Нұрпейіс Байғанин атамыздың ескі үйі екен. Мектепте жүргенде оқулықтардың қысқаша өмірбаяны мен бірер өлеңдерін оқығамыз. Кейінен ержеткен соң білдік қой, даңғайыр ақын екен. 1860 жылы өмірге келіп өнерде ән жырды домбыраны анасы үміттен үйреніп, жыр дастандарды құлағына құйып өсіп, айтыстың додасына қатысып ширығып өсет. Қобыланды, ер тарғын, алпамыс дастандарын таңнан таңға ұрып орындайтын болған. Нарқыз, Ақкенже хиссаларының желісімен жазылған шығармаларын көпшілік қауым сүйсіне тыңдайды. Кейіннен жаңа заманға лайықтып, революция жеңісіне арнап Ленин, Москва, Қазақстан, Еркін Киев деген өлеңдер жазады. Ұлы Отан соғысының қаһармандарына арнап, Совет одағының батырлары Есболатов, Тоқтаров, Талалихиннің ерліктерін жырға қосады. Қазақ сырының өнеріне еңбек сіңірген қайраткер құрмет белгісі орденмен бірнеше медальдармен марапатталады. Айтулы ақын 1945 жылдың 9 сәуірінде дүниеден өтеді. Мінекей, алда бұйыртып дана бабаның иісі сіңген қараша үйінде жарты жылға жуық тұрдым. Тұлбардың тұяғындай болған жалғызы момын күйші кейіннен Алматы консерваториясында оқыды. Тағдыр қызық. Ол жылдар мен де азамат болып Қазақ телевизиясында журналистік қызметін атқардым. Енді момын біздің үйден дәм татып, өзі тершең болатын, бұл бұрқырап, рахаттанып кеткені әлгінгі көз алдымда. Менен 3-4 жас үлкендігі бар, сондай ақ көңіл жайсаң жігіт болатын. Момынның анасы қандай еді шіркін? Отағасыдан жоқтыма қайдам қашан көрсеңде үнемі толғаныс ой үстінде жүретін. Біз Тоқал тамнан шығып Нұрпейіс атама деп салған кең сарайдың тұсынан өте бірақ жаулығы анандайдан ағараңдап әжеміз көрінеді. Сәлем бердік әже дейміз. Амансыңдар ма балалар дейді әжеміз. Қалайсыз әже деймін, не айтар екен деп. Әжеміз ақ жаулығын құлағынан бір қайырып алып, момын жанды жетектеп, сүрініп кетсе көтек деп, Сталин берген пенсия екеумізге жетет деп жүріп жатырмыз қарағым деп. Сәл қызарыңқырап жүретін көзімен бізге жанай қарап өте беретін. Міне, қайран өмір. Жалған дүниеден әжемізді өтті. Көзінің ағы мен қарасындай болған момын жаны да осыдан бірер жыл бұрын 80-ді еңсеріп дүние салды. Иманды болғай. Қажы Қорғанұлы. Кеудесі ағалардың алтын сандық кітабынан.